Кешір құрмет көрмен, еферде уәде, оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Біз осыған дейін ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбекпен сұхбат жазған едік. Ол кезде бір шығарылымымыз тек жоғары білім саласын талқылауға ғана жетті. Саясат Мырзаның сол сұхбатта жоғары оқу орындарының мәселесін шешуге байланысты бірнеше уәде алғанбыз. Және министр ғылым туралы арнайы келіп сұхбат берем деген еді. Бүгін уәдесінде тұрып, бізге келіп отыр. Алғыс білдіреміз, Саясат Мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көрдіңіз ғой өзіңіз сол эфирді? Иә, көрдім. Қалай? Көңіліңізден шықты ма? Жақсы эфир болды, біраз мәселелер көтерілді. Мінекей, кемінде бірінші уәдеде тұрдық. Өзіміз келіскендей, ғылым туралы дайымыз. Дұрыс айтасыз. Келгеніңізге бір жыл болды. Енді білім және ғылым министрлігі екіге бөлінді. Ғылым және жоғары білім министрлігінде. Қандай жаңалықтарыңыз бар, айтып өтсеңіз? Бірінші соған мүмкіндік берейін. Не істелініп жатыр, не істеп жатырсыздар? Сосын мен сұрақтарым қойып бастайын. Енді біріншіден бүгінгі тақырып ғылым болғандықтан, ғылым саласында осы бір жылдың ішінде атқарылған жұмыстарды бір 4-5 үлкен бағытқа бөлуге болады. Бірінші бағыт ғылымды басқару немесе әкімшілік моделі жүйесі. Өкінішке орай соңғы 20 жылда, 30 жылда өте қиын, мүшкіл жағдайға тап болды біздің ғылым саламыз. Неліктен? Енді 90-шы жылдарда біріншіден қаржыландыру қатты тоқтап қалды. Бір ғана факт келтірейін, сізге 90-шы жылы қысыру кезінде Қазақстан біздің республикамыздың ол кезде енді қысыру кезінде, совет кезінде ішкі жалпы өнімнің 0,84% ғылымға бөлінген тұғын. Яғни 1%-ға жоқ. Бұл жалпы халықаралық тәжірибедегі негізгі басты ұстаным. Ғылымыңызды дамытқыңыз келсе, кемінде ішкі жалпы өнімнің 1%-ын бөліп тұруыңыз керек. Екінші үлкен соққы сол 90-шы жылдардың басында келді. Қысыру кезінде Қазақстанда ресми түрде тіркелген 52 мың ғылыми зерттеуші қызметкер болған тұғын. 2000 жылы 10-ақ жылдың ішінде 12 мың қалды. Яғни 35 мыңнан астам 40 мыңға жуық біздің ғалымдарымызды жоғалтып алдық. Енді түрлі-түрлі себептерден көбісі нарыққа кетті, бизнесқа кетті, компанияларға кетті, мемлекеттік қызметке кетті, немесе шетелге кетіп қалды. Яғни бұл үшінші буын сабақтастық үзіліп кетті. Мына бірінші буын Сәтбаевтер болса, олардан кейін Айтқожиндар, 70-80 жылдары шыққан мықты екінші буын, солардың үшінші буын шәкірттері 80 жылдары, 90 жылдардың басында енді-енді ғылымның сахнасына шыққандарды 90 жылдарды біз жоғалтып алдық. Былай қарасаңыз, сабақтастық үзіліп кетті. Тағы да үлкен бір соққы, өкінішке орай, ол бірнеше ғылыми мектептерімізді жоғалтып алдық. Біз уақытында 80-ші, 70-ші, 60-ші жылдары қалыптасқан мықты металлургия, ауыл шаруашылық, генетика, селекция, Айтқожиндар бастаған генетика, микробиология институттары, сол ғылыми мектептер қатты әлсіреп кетті, не мүлдем жоғалтып алдық. Сондықтан министрліктің бөлінгені өте мықты шешім болды. Мен министр болып тағайындалған үшін айтып жатқан жоқпын. Шын мәнінде де қазір ғылыми зерттеу институттарымен нақты күнделікті айналысуға уақыт та бар, ресурс та бар. Қазір бөлек сол бүкіл энергиямызды, мен мысалы осы бір жылдың ішінде бүкіл ғылыми зерттеу институттарда, бүкіл жоғары оқу орындардың негізгі мемлекеттік жоғары оқу орнын өзім аралап шықтым. Әр подвалға түсіп, әр зертханаға барып, инфрақұрылым тұрғысынан да өте қатты қиын бір жағдайда болғаны көзім жетті. Сондықтан осы бір жылдың ішінде, міне бірінші, әкімшілік жүйесіне президент жанында арнайы кеңес құрылды, ғылым және технологиялар туралы кеңес. Бұл халықаралық тәжірибеде көп елдерде бар ондай арнайы кеңестер, яғни ғылыми қауымдастық, ғалымдар қазір тікелей президентпен сөйлесуге өз ұсыныстарын енгізуге де мүмкіндік пайда болды. Бірінші отырысымыз 12 сәуірде өтті, енді екінші отырысқа дайындалып жатырмыз. Екінші ұлттық біздің ғылым академиямыз жаңадан статус мәртебесін алды. Президент жанында консул Дәлтонқызы Закария мықты ғалым
әріптесіміз президент болып тағайындалды. Жалпы бұрыннан кішкене әлсіреп қалған ұлттық академиямызды қазір қалпына келтіруге жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Президент тікелей қазір академияға өзінің назарында салып, бізге нақты тапсырмалар беріп, қазір оның өзінің бөлек бюджеті бар, бөлек мәртебесі бар. Және мына ғылыми меңгеру, басқару әкімшілік жүйенің ішінде нақты бірнеше жаңа құзыреттілер қосылды. Тағы да үлкен бір екінші бағыт ол қаржыландыру мәселесі әрине. Қазір қаржыландыруға келмей тұрып, осы жерден сұрақты бастасам, сіз жаңа айттыңыз ғылым академиясына қатысты. Қазір бізде Саясат Мырза екі ғылым академиясы бар. Солай ғой? Бірнеше салалық академиялардың бәрін есептегенде бір оншақты. Егер байқарасақ, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы және Қазақстан президенті жанындағы ғылым академиясы. Мұрат Шұрынов басқаратын академия неме айналысатынын түсінсіз. Ал Күнсұлу Закария басқаратын академиясы қандай жұмыс атқарады? Бұл екі ұйым қаржын қайдан алады? Бізге екі академия неге керек, Саясат Мырза? Сұрақ орынды ғой? Орынды. Бұл сұрақтың тарихы бар. 2003 жылы, яғни 90 жылдары ксро күйреген кезде мемлекеттік мәртебесі болған ұлттық академия, ол кезде ұлттық ғылым академия наук ғылым академиясы ксро кезінен қалған, өзіміздің Қаныш Сатпаев негізін қалаған ғылым академиясы мемлекеттік мәртебесін жоғалтуға бастады. 90 жылдары бірнеше трансформация болды. Мысалы, өте қызық бір формат. Школьник Мырза ол кезде білім министрі және ғылым академиясының президент деген екі бірдей атағы болған мысалы. Оған да барды, эксперимент болған жоқ. 2003 жылы академия мемлекеттік емес ұйым ретінде бөлініп шықты. Мемлекеттік мәртебесін жоғалтты. Осы күнге дейін Мұрат Жұрынов ағамыздың басқарып келген академиясы сол мемлекеттік емес республикалық мемлекеттік емес қоғамдық бірлестік ретінде өз жұмысын атқарып келе жатты. Оның бірнеше өзінің құзыреттіліктері болды. Мысалы, ол жыл сайын ғылым туралы есепті пысықтау, оны сосын президентке ұсыну, бірнеше мықты ғылыми басылымдарды шығару, соларды басқару, жалпы мына ғылымға қатысты өзінің рекомендацияларын шығару, президентке, үкіметке көмектесу, бірақ мемлекеттік емес мәртебесі. Былтыр президенттің шешімімен мемлекеттік статусты, мәртебені қайтаруға шешім қабылданды. Сондықтан биыл көкек сөз сәуір айында жаңадан құрылды академия деп айтуға болады. Ұлттық ғылым академиясы коммерциялық емес акционерлік қоғам форматында құрылды. Және арнайы президенттің жарлығымен оған президент жанындағы мәртебесі берілді. Енді қазір соның жарғысы бар, жаңадан құрылған академия қазіргі таңда соңғы дайындықтарды біз пысықтап жатырмыз. Заңнамалық базаны жетілдіріп жатырмыз. Ақырындап сол жаңадан құрылған академияға, жаңадан құрылған академияға енді академиктерді сайлау процесі басталады. Сол процес біткеннен кейін осы жылдың соңына дейін тәмамдауды көздеп отырмыз. Мемлекеттік емес академия өз шешім қабылдау керек. Заң бойынша, конституцияға сүйенсек, мемлекеттік емес ұйымдар тек қана өздері тарау керек, яғни өздері шешім қабылдап, жиналып болды енді. Мына жаңадан академия құрылды. Біз ақырындап сайланған академиктер сайланады, сайланбағандары онда осылай өздері тарауға шешім қабылдау керек. Осы екі процесс қазір жүріп жатыр. Бірақ оларды қаржыландырып отырсыздар ма қазір ұлттық ғылым? Қазіргі таңда жоқ. Ұлттық президент жанындағы академиясы тікелей қаржыландыру көзделген. 800-700 миллионға жуық. Қазақстан президент жанындағы академияға арнайы өздері. Оны Күнсұлу Закария басқарады. Оның өздерінің бюджеттері бар. Ол бюджеттерді пысықтап, біз қазір академияны мемлекеттік тәртіппен жұмысын жалғастырамыз. Саясат Мырза. Жаңадан құрған академияның бірнеше үлкен қазір жаңадан берілген құзыреттіліктері бар. Иә. Бірақ жаңа ғылым академиясы қазір жұмыс істеп тұр деп өзіңіз айттыңыз. Бірақ біздің зерттеуіміз бойынша не ережелері бекітілмеген, не академияның мүшелері жоқ. Осы процесс міне енді басталды. Мемлекет басшысының тапсырмасы енді ол біраз уақыт болды бергеніне. Неге оның орындалу өте тежелуде?
Неге енді басталды? Академия сәуір айында құрылды заңды тұлға ретінде. Заңды тұлға ретінде. Қазіргі таңда ережелері пысықталып жатыр. Яғни қай критерийлер бойынша мына сайлау процестері басталып жатыр. Мына соңғы заңды құжаттар қазір пысықталып, осы жылдың соңына дейін сол процесті бітіруге көздеп отырмыз, жоспарлап отырмыз біз. Өде бересіз. Енді осы жоспар бойынша, арнайы жоспар құрылды, сол жоспар бойынша келе жатырмыз біз қазір. Неге десеңіз, көрдіңіз бе, көп талқылаулар болды. Қай форматта болу керек, акционерлік қоғам болу керек пе, мемлекеттік мекеме болу керек пе, республикалық мемлекеттік мекеме болу керек пе, өзінің шектеулері де көп екен. Яғни біздің осы бұл жерде мақсатымыз бір жағынан жаңадан құрылған академияға мемлекеттік президент жанындағы мәртебені сақтап қалу. Сіз көмекші боласыздар ғой. Екінші жағынан оның автономиясын және ішкі демократиялық принциптерді сақтап қалу. Өкінішке орай біздің заңнамалық базамыз міне жауапкершілік шектеулі серіктестік бар. Мемлекеттік мекеме бар, республикалық мемлекеттік және акционерлік қоғам әр қайсысы, әр форматының өзінің шектеулері бар екен. Мысалы, бәрінің шектеуі бар. Әр қайсысының шектеуі бар. Біздің мақсатымыз осы жерде кішкене қиындау болды бізге. Неге десеңіз, ішкі демократиялық принциптер бұл негізгі шарт болды, алғы шарт. Академиктер өз-өздерін сайлау білу керек. Жалпы отырыспен негізгі академияның бағыттарын, шешімдерін қабылдау білу керек. Неге келіп тоқтадыңыздар? Енді коммерциялық емес, акционерлік қоғам ретінде соған тоқтадық. Сонымен жұмысты жалғастырамыз. Оған бәрі келісті, иә? Оған бәрі келісіп отыр. Және де сол ішкі демократиялық принциптерді сақтау керек. Қазір ережелер дайын ба? Ережелер бәрі дайын. Оның келісуі де біраз уақыт алады екен. Неге десеңіз, коммерциялық қоғамды білесіздер, акциялар шығару керек, оларды акциялар тіркеу керек, бүкіл әділет министрлігі, қаржы министрліктермен келісу керек, бюджетті жоспарлану керек, бюджетті қорғау керек. Осы біраз бюрократиялық процедуралар уақытымызды алды. Бірақ биыл бүкіл сол жұмыстарды тәмамдап, сайлау процесін бастап, біз ақырындап жұмысымызға кірісеміз. Түсінікті. Жаңа қаржыландыру туралы айтып жаттыңыз, иә? Мысалға жаңа өзіңіз сөзіңізді бөлдім қаржыландыру келген кезде. Ғылыми ұйымдарды қаржыландыру, оны сіз қазір мысалға фундаменталды ғылыми зерттеулерді қаржыландыру деп атайсыздар. Оның бірнеше түрлері бар. 2012 жылы өте үлкен маңызды өзгеріс болды. Жаңа ғылым туралы заң қабылданды. Сол кезде қаржыландырудың бірнеше нақты түрі айқындалды, жүйеге келтірілді. Біріншісі тікелей қаржыландыру. Тікелей қаржыландыру бұл іргелі зерттеулермен айналысқан ғылыми зерттеу институттарына, бірақ оның процесі 2 жыл бұрын ғана басталды негізінен. Қандай іргелі ғылыми зерттеу институттарға тікелей қаржыландыруға аударуға болады. Олар 3 жылдық жоспармен Асхат Қанатұлы сол маңызды өзгерісті енгізді 2021 жылы. Былтыр біз бюджетті қорғадық. Осы жылдың басынан бастап 11 іргелі зерттеу институттары тікелей қаржыландыру моделіне көшті. Неге бұл норма ұзақ уақыт іске қосылмады? Неге мысалға ғалымдарымыз қаржы алмай жүрді? Себебі біз әлеуметтік желіде де кейбір посттарды көріп қалып жаттық. Неге олай болды? Енді тарихын нақты білмеймін, бірақ ондай қаржыландыру түрі болған тұғын, бірақ оның заңнамалық базасы дайын болмаған. Міне 2021 жылы сол өзгерістер қабылданды. 22 жылдары біз қаржыландыруды бюджетін қорғап, осы жылдың басынан 11 институтты тікелей қаржыланды. 3 жылдық өзінің ғылыми зерттеу жоспарын бекітеді, қорғайды министрлікте. Енді алаңдамай сол іргелі институттар, математика институты, философия, тілтану, олар отырып, астрофизика, толық енді бастары қатпай конкурстармен қатысса болады, бірақ негізгі базалық қаржыландыру сұрақтар шешілген. Тағы да бір түрі ол гранттық қаржыландыру. Гранттарға һәм жеке ғалым конкурсқа қатыса алады және ғылыми зерттеу институттарда қатыса алады. Көбінесе бізде белсенді жоғары оқу орындарымыз қатысады. Тағы да үшінші түрі ол нысаналы ғылыми жобалар. Олар жоғары ғылыми техникалық комиссия арқылы премьер-министрдің төрағымен атады. Бұл үкіметке, салалық министрліктерге
керекті нақты тақырыптар арқылы қаржыландыру бөлінеді. Және соңғы тур мерзімді. Ұзақ мерзімді 3 жылдық. Және де соңғы неге бұл әлі жүзеге асты ма, аспай жатыр ма? Асы бұл 2012 жылдан бастап келе жатыр. Жоқ, мысалы 2021 жылы заңға түзету нәтижесінде, мысалы жаңа өзіңіз айтқан ғой. Ол тек қана іргелі, іргелі істер. Ғылыми жобаларды 5 жылға қаржыландыруға болады деген. Бұл тек қана іргелі. Ал ПЦФ дегеніміз мына нысаналы қаржыландыру жобалары, гранттар олар 2012 жылдан барып беріп, және соңғы маңызды, өте маңызды қаржыландыру түрі ол коммерцияландыру жобалары, гранттар. Бұл біздің ғылым қор арқылы беріледі. Осыны ең өкінішке орай осы жылға дейін, былтырға дейін олар 3 жылда бір рет жарияланған тұғын. Яғни коммерцияландыру жобалары неліктен маңызды? Мына іргелі ғылымнан, ғылыми зерттеулерден, нысаналы қаржыландырудан келген теориялық немесе қолданбалы зерттеулерді нақты бір өнімге, нақты бір технологиялық шешімге айналдырудың ең тікелей жолы. Былай қарасаңыз, ана стартап венчурлық қаржыландыру тәрізді дәл солай ғылыми стартаптарға берілген ақша тәрізді. Сондықтан біз өте маңызды шешім қабылдадық. Өткен жылдан бастап, былтырдан бастап, енді жыл сайын осы коммерциялындыру гранттар беріледі. Мен де бүгін бірінші сол толқын берген қаржыландыру. Осы 1-2-3 мысалын ғана келтірді. Міне, былтыр берілген коммерциялындыру гранттардың тұңғыш нәтижелері деп айтуға болады. Және де сол коммерциялындыру гранттардың көлемін өсірдік. Бұрын 3 жылға бір 5 миллиард, 6 миллиард бөлінген жағдайда, былтыр мысалы біз бірден көбейттік бір 10 миллиардқа, осы жылы биыл біз 17 миллиард теңге бердік мына коммерцияландыру жобаларына. Яғни қолданбалы ғылымды, теоретикалық ғылымды енді біз нарыққа тартуға тура бір тікелей жолды қалыптастырдық. Және де жекеменшік компанияларды, өндірістік компаниялардың осы коммерцияландыру жобаларына белсенді қатысуға да жүйелі алғышарттарды қалыптастырдық қазір. Сіз докторантураның гранттар санын 5000-ға дейін көбейту керек деп айттыңыз, иә? Ол президенттің тапсырмасы, негізінде президенттің берген тапсырмасы. Неліктен? Ол үшінші бағыт. Президентке ұсыныс сіздерден берілді ме сонда? Президентке ұсыныс сіздерден берілді ме? Ұсынысты мына ұлттық ғылым және технология кеңесінің отырысында бірнеше ғалымдар айтты. Қазіргі таңда жеткіліксіз. Шын мәнінде де біз мына кеңес айтып кеткенімдей, мына 90 жылдары 52 мың, 2000 жылы 12 мыңға бірден түсті. Біз мына соңғы 20 жылда енді 22 мыңға енді жеттік. Яғни жағдай былай. Жас ғалымдар қазір қартайып бара жатыр. Орта жас, мысалы, ғылыми зерттеу институттардың басшыларының орта жасы 59 жас. Біздің ұлттық мына қазір академияның мүшелерінің 69 жас орта жастары мысалы. Жастар жаман емес. Соңғы 5 жылда жастар ғылымға тартылуға басталды. Қазіргі таңға 40 жасқа жеткен ғалымдардың саны 46%-ға жетіп отыр. Сол, яғни 22 мың адамның 46%-ы 40 жасқа дейін жастар. Катастрофа жоқ. Яғни жастар ақырында келуге бастады ғылымға. Бірақ мотивация гранттың санын өсірумен көбейді ме? Жоқ, әлде мүмкін жас ғалымдардың жағдайын жасаумен өзгереді ме? Әлеуметтік жағдай ақырында өсуге бастады. Жалақы болсын, әлеуметтік пакет, әлеуметтік қолдау, жастарды тарту, бұл тағы да бір бағыт. Осы бір жылдың ішінде нәтижелеріміз бар. Біріншіден, өткен жылы 42 айында, былтыр біз 1700 жетекші ғалымдарымыздың жалақысын бірден 70%-ға өсірдік. Бірден, бір сәтте. Олар жетекші ғалымдарымыз, ол мысалы профессорлар, үлкен-үлкен ұжымдарды басқарып отырған және ғылыми зерттеу жобаларға белсенді қатысып отырғандар. Осы жылдан бастап бері болады. Біз жыл сайын енді 20%-ға ғалымдардың және профессорлардың, оқытушылардың жалақысын өсіруге шешім қабылдадық. Және де маңызды өзгеріс, өткен жылдары осындай жалақыны көтеру қалай шешілуші еді? Жоғары оқу орындардың, ғылыми зерттеу институттардың өз есебінен. Яғни министрлік оларға хат жіберіп,
Осылай да осылай, осы 42-ден бастап 15%-ға, 12%-ға көтеріңіздер жалақыны деп. Бірақ онда үлкен шамалар жоқ негізінде жоғары оқу орындарын. Сондықтан үкімет жақсы қолдады бізді. Осы жылы ақшаны бөлді 20% республикалық бюджеттен береміз біз. Яғни базалық жалақы енді жыл сайын 20%-ға өсіп тұрады. Супер. Қазір біз жалақы өсуіне байланысты қайтан келеміз. Бірақ мысалға егер 5000-ға көбейту керек деген ұсыныстар болса да, біздің ақтауымыз бойынша қорған жұмыстар саны бар болғаны 20% құрайды екен. Енді 30%-дың шамасында? Иә, мен 20%, 30% ол да аз мысалы. Аз. Оған қоса былтыр 15 мыңдай грант игерілмей қалды деген ақпарат шықты. Ол бакалавриат, бакалавриат пен бакалавриатқа көбінесе 15 емес, бір 7-8 мың. Қалғанын біз тағы да игерді. Докторантурада игерілді ма барлық гранттар? Докторантурада жақсы игеріліп келе жатыр. Неге десеңіз, докторантураға берілген гранттардың саны көп емес. Биыл біз 1800 грант бердік, былтыр 1,5 мың. Олар жақсы игеріліп келе жатыр, бір 80-90% игеріледі. Бірақ. Яғни 89-100% игерілген жоқ деген сұрақ туындайды. 100% игерілген. 5 мың грантпен көбейту бұл мәселені шешеді ма деген сұрақ туындайды. Жоқ, шешпейді. Бұл жерде кешенді жылжуымыз керек. Біз зерттедік жақсылап тұрып. Мінекеңіз, неліктен жастар аз келеді, келеседі, сосын 1% қорғалмайды, тағы да 1% қорғалса да жұмысқа шығып, жоғары оқу университетте, университеттерге, ғылыми зерттеу институттарға барғанда 1-2 жыл, 3-4 жыл жұмыс істейді де кетіп қалады. Ғылымда қалмайды. Бірнеше себептер бар. Біріншіден, енді ғылымға бару бұл мансап таңдау секілді ғой, бұл карьера. Өкінішке орай жалпы қазір отандық ғылымның репутациясы деп айтуға болады, имиджі деп айтуға болады, енді онша емес. Оны қабылдауымыз керек, оны мойындауымыз керек. Ондай өте сондай бір жаман анекдот бар. Жас студент кітапханаға келеді. Кітапханашы, қалай көмектесуге болады? Мен дейді, Қазақстанды ғылым туралы кітап іздеп жүрмін дейді. Фантастика 2-ші қабатта дейді. Өкінішке орай енді жаман бір анекдот, бірақ ол былай қарасаңыз мойындауымыз керек. Реалды жағдай сондай ма? Жағдай кішкене енді жастардың пікірінше ғылым не жоқ, не өте төмен деңгейде деп. Сондай бір пікір қалыптасқан. Негізінде мықты-мықты ғылыми мектептеріміз бар әлі, мықты-мықты ғылыми жетекшілеріміз, ғалымдарымыз бар. Бірақ оларды біз көрсете алмаймыз. Яғни, қазіргі таңда ақпараттық кеңістікте өте ақпарат жетіспейді. Сондықтан ереке сізге үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай бағдарламалар арқылы негізінде ғылымның бар екенін көрсете білуіміз керек. Біз қазір үлкен бір медиа планды қабылдадық. Ғылым фейсес деген уақытында бір жақсы жобалар болған, сол тәрізді жобаларды бастады. Сізге рахмет айта кеткім келеді, себебі сіз осы күнге дейінгі қатысып жатқан лауазым тұлғалар шенеуніктердің ішіндегі екінші рет келіп отырған тұлға, сондықтан көп рахмет. Енді қараңыз, Саяс мырза, сұрақ туындап отыр. Мен бұрынғы пікірімді бітіремін. Қысқа-қысқа, өте қысқа. Мен қараңызшы, жарайды, мейлі, PhD-ға тапсырды, келді, тапсырудың өзі оңай емес. Неге десеңіз, IELTS талап етеміз, 5-5. Сосын, мейлі, өтті, PhD-ді алды, оқуға бастады, 3 жылы бар, қорғалу керек, жоғары импакт фактор мен мықты мақалалар. Журналдарда мақала жариялау керек. Ол да үлкен бір былай қарасаңыз оңай емес нәрсе. Жарайды, мейлі бітірді, қорғады, шықты. Сол оқыған 3-4 жылы, 4 жылы кешірім сұраймын. Университетке келгенде есепке алынбайды. Ол не оқытушыдан бастау керек, ең төмен сатыдан біздің жаңадан шыққан PhD түлегіміз. Не енді ары кетсе аға оқытушы, бізде 4 білесіздер, оқытушы, аға оқытушы, қауымдастырылған профессор, оған профессорлығы жеткенің өзі ол біраз уақыт алады. Публикациялар, мақалалар шығару, гранттарға қатысу керек. Осы критикалық, яғни 3-4 критикалық нүкте бар. Сондықтан не істеп жатырмыз біз? Біріншіден қазір мына PhD қағидаттарын өзгертіп жатырмыз. Және PhD-лердің шәкіртақыларын көбейтіп жатырмыз. Әр жыл 20%-ға осы жылы 2217 мың теңгеге жетті. 500 мың теңгеден жетуге жоспарлап жатырмыз келесі 4-5 жылдың ішінде. Жыл сайын 20%-ға көтереміз. Және де ол бітіргеннен кейін жыл сайын Ерболат енді осы былтырдан бастап жас ғалым деген гранттарды беріп жатырмыз. 3 жылдық грант сол.
ана ажал жолынан өту үшін айлығы шәкірт ақысы 500 мың теңге айына. Сондықтан мына жас ғалымды біріншіден тарту және де сол ғылым жолында қалдыру үшін бірнеше осындай кешенді шараларды қабылдап отырмыз біз. Түсінікті. Сіз және ғылымды қаржыландыруды көбейтіп жатырмыз деп кетердіңіз. Қателеспесем, бұл цифр президенттің тапсырмасы бойынша 2021 жылы ұлттық жобада болды ғой деймін. Иә. Қазіргі уақытта ғылымға қаржының көбеюі сол ұлттық жобамен сәйкес келеді ме? Жоқ әлде тағы да оның үстіне көбейту сізде жоспар бар ма? Көбейту жоспарымыз бар. Біздің 7 жылдық қабылдаған тұжырымдамамызда 2020 наурызда сол 7 жылдық тұжырымдама қабылданды 30 жылға дейін. 27-28 жылға дейін нақты сол жерде көрсеткіш 1%-ға шығару. 1% дегеніміз ішкі жалпы өнімнің 1%-ы ғылымға деген қазіргі ішкі жалпы өнімін есептегенде кемінде бір 700-800 миллиард теңге. Жылына. Қазір біз ақырындап осыған шығып жатырмыз. Келесі 3 жылда, бұл келесі жылы 23-24-25-ке 3,5 есе көбейді. 643 миллиард теңге көзделген осы 3 жылға. Бұл қазіргі таңда 0,25%-ға дейін, яғни 1%-ға дейін ұзақ жолымыз бар. Оны тек қана мемлекет бюджет есебінен біз ешқашан да жете алмаймыз шындық айтайын сізге. Сондықтан мына қазір жаңадан біздің заң жобамызда, ғылым және технологиялық саясат туралы заң жобамызда үлкен бір тармағы, үлкен бір бағыты салық жеңілдіктер арқылы, инвестициялық жеңілдіктер арқылы, бюджеттік жеңілдіктер арқылы жекеменшік секторды ғылым және инновация технологияларға қаржыландыруға тарту, жеңілдету сол жолды және үлкен мотивация беру. Дүниежүзілік тәжірибесіне қарасаңыздар, ең көп инвестиция жекеменшік сектордан келеді ғылымға. Оңтүстік Корея бізде 72% мемлекеттік бюджет біздің ақшамыз. Қалған 30%-дың шамасында жекеменшік сектор. Ал шетелде Оңтүстік Корея, АҚШ, Израиль, Финляндия енді қаншалықты жекеменшік сектор қызығады? Қызықтыруымыз керек. Қызықпаса да қызықтыруымыз керек. Мен қараз бір ғана мысалмен сізге көрсетейін, мына қазақымыз қалай қызықтырасыздар? Жеңілдіктер арқылы. Салық дүниежүзіндегі ең мықты механизм супер такс катс деген ұғым бар. Салық жеңілдіктері. Мысалы, Израильде 250%-ға дейін жекеменшік компания ғылымға инвестиция салса, инновациялық бір өндіріске инвестиция салса, немесе өзінің ішкі өндірістік процесін ғылымға жүктелген бір үрдістерді енгізсе, онда 250%-ға дейін салық жеңілдіктер алады. Яғни 100% сол инвестициядан салық төлемейді. 100% сол инновациялық инвестиция арқылы шығарылған өнімге салық төлемейді. 50% сол инновациялық өнімнен шыққан басқа бір патент болсын, басқа қызметтер болсын, 50%-ға дейін жеңілдік береді. Бізде қазір үкімет басшысы қатты қолдады және қаржы министрлігіне үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Білесіз ғой, біздің салық комитетіміз, олар қатық болған, сондай тұйық. Енді салық кегенде мемлекет тәрқашанда бергісі келмейді ешқашанда. Бірақ көндірдік 150%-ға дейін жеңілдіктер береді. Яғни жекеменшік компания келіп біздің ғылыми зерттеу институтымен, жоғары оқу орнымен, кез келген ғалыммен келісім шартқа отырып, немесе сол ғалымды тартып, бірлесіп инвестиция салса, инновацияға және ғылымға 100% сол инвестициядан салық төлемейді, және сол инвестициядан шыққан бір ғылыми өнімдер болса, 50% үстінен жеңілдік береді. Бұл тек қолданбалы ғылымға ма, жоқ әлде? Бұл қолданбалы ғылымға. Бұл өндірісте енгізілген, өндірісте енгізілген ел бойынша. Ал іргелі ғылымға да инвестиция құйса 100% жеңілдік беріледі. Яғни, көрдіңіз ба, бизнесті бір ғана жолмен ынталандыруға болады, ол жеңілдікпен. Яғни, мен, мына жерде қазір осы тапқан ақшамды инновациялық, бір жаңа технологиялық өндіріске енгізсем, 150% салық төлемейді екенмін. Жақсы мотивация мен үшін. Онда мен бошаққа ақырындап ақшамды қабылданды ма? Бұл қазір заң жобасымен кірді. Бірақ ең
республикалық бюджет комиссиядан өттік. Салықтық кодекс қазір білесіздер және де соның ішіне қазір кіріп отырмыз. Алла жазса келесі жылы қабылданады бұл заң. Қашан? Сәуір айында деп күтіп отырмыз. Осы келесі жылдан бастап осы жаңа механизмдер жұмыс істеуге бастайды. Енді осы бір жарым жылда ғылымға қатысты айтып отырмын да мен. Өткен жоғары білімге қатысты сұраған болдым. Ұлттық ғылым академиясын есептемесек, мысалға ана министрлік құрылмай жатқанда түзетілген заңдарды, жобаларды, бұйрықтар, басқалардың бәрін алып тастасақ, сіз әрқашан бір жаңа идеямен келем деп айтқан болатынсыз. Өткен жолы ана жоғары білімде идеялармен келдім деп. Осы жерде бір авторлық жаңа жобаңыз қандай енгізген ғылым саласында? Үш нәрсе деп айтуға болады. Біз тұңғыш рет сол президент жанындағы ғылым және технологиялар кеңесін құрдық. Бұл кеңестер әлемдік тәжірибеде ең бірінші ондай кеңес ақшта құрылды. Ванновар Буш деген MIT университетінің профессоры, президенті, Рузвельт деген атақты Франклин Делано Рузвельт президенті 30-шы жылдары қатты қиналған ана ұлы депрессия кезінде ғылымға жүгінді. Әлі күнге дейін президент, ақш президенттерінің жанында сондай арнайы кеңес бар. Үш жылдық ауысып тұрады, тек қана нақты қолданбалы ғылыммен айналысқан адамдар кіреді соның өзіне. Сондайды біз құруға бастадық. Міне кеңес қазір 30-дан астам мықты ғалымдар кірді сол кеңеске, бірінші отырысы өтті. Яғни қазір президент тікелей көріп отыр. Академия бұл бірінші. Екіншісі, ғылымды біз совет моделі, жабық модель, ғылымның жабық моделі. Не ол ғылыми зерттеу, жабық ғылыми зерттеу институттарының негізделген бір ғылым. Бұл жабық модель деп айтылады. Қарасаңыздар, бізде 414 қазіргі таңда ресми тіркелген ғылыми зерттеу ұйымдарымыз бар. Олардың көбісі сол совет одағынан қалып қалған. Жақаев институты, карантин, өсімдіктер қорғау институты, осында институт, генетика институты, биохимия, биомикробиология институты деп қалыптасып. Қанша? 30-ғанша институт бар? 414 ресми тіркелген бізде ғылыми ұйымдар бар. Енді 28% солардың біздің қарамыздағы ең үлкен институттар кімде? Ауыл шаруашылық министрлігінде 36% соларда. Оларда сол ана станциялар бар, өздерінің ғылыми зерттеу институттары бар, Жақаев институты, көп олардың институттары. Енді әлемдік тәжірибе қарайтын болсаңыздар, олар ашық модельмен жұмыс істейді. Негізгі ғылым ізденістер жоғары оқу орындардың негізі. Біз осы көшті бастадық. Қазір мына жаңадан қабылданып жатқан заң жобасында ақырындап модельді біз университеттерге ұрып отырмыз. Неге десеңіз, университеттерде екі үлкен бәсекеге артықшылықтары бар. Біріншісі, жыл сайын мыңдаған жаңа белсенді мидар келеді. Екіншісі, өзіңізде университетте ақырындап жұмыс істеп келе жатырсыз ғой, Ерболат. Университет керемет бір платформа жаңалық үшін, эксперимент жасау үшін, бір жаңадан тың идеяларды тексеру үшін. Ал ғылыми зерттеу институтта сіз жабылып қалып, өзіңіздің жоспарыңызбен ғана жұмыс істейсіз. Сол үшін біздің ғылымымыз қартайып кетті. Неге десеңіз, жабық институттың ішінде институттың басшысы тексерілге өзі сеніп отырған кадрлармен ғана жұмыс істейді. Яғни сіз ашықтықты қалап отырсыз. Енді біз осы модельді түбегейлі өзгертіп отырмыз. Түсінікті. Үшіншісі, ол айтып кеткенімдей, ғылым өз бетімен тірі қалмайды. Ғылымға үлкен тапшылық пен талапты жаратуымыз керек. Бұл экономиканың негізгі қағидаты, сұраныс пен тапсырыс заңдылығы. Сондықтан мына салық кодексі өзгеру арқылы, инвестициялық кодекс, бюджеттік кодекстің өзгерістері арқылы өндірістің, өнеркәсіптің, үлкен компаниялардың, жеке бизнестің ғылымға деген сұраныста тапшылықты жаратуымыз керек. Осы ең үлкен өзгеріс болады Алла жазса. Осыны біз жүйелі түрде жүзеге асырсақ, мына бүкіл дүние жүзінде неліктен ғылым дамиды? Мына мықты елдерде, оңтүстік Кореяны алсаңыздар, Израиль, Финляндия, Швейцария, неге десеңіз, ғылымға деген тапшылық бар. Өндіріс компаниялары инновацияға деген тапшылық бар. Бір ғана мысал келтірейінші, Ереке, осыған қатысты. Бізде Қазақстанымызда, енді білесіздер, тау-кен саласы тарихи дамыған үлкен сала. Міне, бір үлкен тау-кен компаниямыз бар.
Олар мыс балқытады. Мыстың, былай қарасаңыз, мыс балқытқанда мыстан неше түрлі басқа сол балқыту процесіне қалдықтар қалады. Оның ішінде қорғасын, оның ішінде теллур, оның ішінде алтын, күміс және де селен деген бір ерекше метал. Міне, бұл қорғасын, ана жол есіңізде біріншіде үлкен ауыр ішінде қорғасын көп. Енді біздің 100% қалған жерде 99-да 5 мына жерде мына бір кішкірігін процент қана бар. Селеннің мына жерде мына таза осының ішінен шығарылған 99-да 5 тазалығы бар. Енді бұл үлкен кен компаниясына біздің металлургия кен байыту институтымызда осыны жасап берді. Бұл технологияны бір соңғы 6-7 жылда сол Кенжалиев деген академик ағамыз өзі отырып, біздің 2 грантымызды алып, 3 жылдық гранттарда теориялық қолданбалы форматын қатысыңыз бар ма? Былтыр біз сол кісімен отырып, мен қазір бүкіл жоғары оқу орындар, бүкіл ғылым зерттеу институттарды аралап жүрмін. Негізгі сұрағым, құрметті әріптестер, қолданбалы ғылымға бір ұсыныстарыңыз бар ма? Бірден бұл кісі келді, айтты, менің осы 6 жылдан жасап жүрген идеям бар. Маған коммерцияландыру грантын берсеңіздер. Біз 280 миллион бірден былтыр бөлдік конкурстан. Ол кісі алды, Сатпаев университеті өзі бір бөлігін берді. Бірақ жылдың ішінде экспериментті пешті жасап шықты ол кісі. Ол пеш осы селенді алатты, балқытатты, мына тазалығын рафинация дейді, тазалап береді. Түсінікті. Енді қараңызшы. Осы жерде мен маңызды бір нені айтқым келеді. Иә, ақпарат. Бірден бұл жеке меншік компания келді де экспериментті цехті ашты. Өзі біздің технологияны қолданып. Енді мына ластанған селеннің бір келісі 10-12 доллар деп сатылады нарықта. 99-да 5 150 доллардан сатылады. Сонда ана кен компания 15 есеге айтады, мәссаған, біз сонда 2001 жылдан қанша миллиондаған ақша табуға болушы еді деп. Енді олар өздері инвестициялар құюға дайын, бізге келіп институтқа айтып отыр, осындай цехтерді біз жасап, тағы да 99-да 9 таза селенді шығаруға біз сіздерге өзіміз инвестиция құяйық, соны жасап беріңіздер іш бір дейді. Дайын ба? Бірақ дайынбыз, біз де дайынбыз, ғылыми арнайы жоспарды жасауға осы жылдан басталады. Бірақ қараңыз, әлі өзгерген жоқ. Философия, кен компанияның. Негізінде селенден электроникаға кішігірім осындай компоненттер жасауға болады. Шыны шығаруға үшін краситель жасауға болады, соның ана түсін беретін. Медицинаға әлі шикізат форматында ойлап отырды. Біз енді қазір мынандай ұсыныс дайындап отырмыз оларға. Осы күп кішкентай мына тазартылған селеннің ішінен бірнеше мың сол ана кішігірім компонент жасауға болады. Электроника үшін, выпрямитель деген зүйтүші деген бір кішкентай бір микроэлемент. Бірақ сонда мынаны сатып сіз 150 доллар табасыз, ана бірнеше мың микроэлемент жатқанда сіз бірнеше 100 мың доллар табасыз. Түсінікті, Саясын Мырза. Яғни мәдениет өзгеру керек. Иә, мәдениет өзгеру керек, қабылдау мәдениеті, ғылымға деген түсінік, келісеміз сізбен. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Тағы да айтылмай қалған заттар бар ма? Бір үлкен өтінішім бар, үндеуім бар жастарға көбінесе. Біз осы үлкен сабақтастықты жоғалтып алдық қой 90-шы жылдары. Қазір шүкір 2000-шы жылдардан бастап болашақ бағдарламасы енгізілді, 500 қазір тағылымдама жобасы енді аяққа көтеріп отырмыз оны. Жас ғалымдар бар, шүкір. Мықты шетелде оққан, PhD тәмамдаған биологтар, генетиктер қазір қайтып келе жатыр. Үлкен өтінішім бар. Ғылымға келіңіздер. Ғылым қазір соң келесі бір 5-7 жылда мықты, жақсы, қомақы, жалақысымен, шарттармен, қаржыландырумен, гранттармен өсетін бір сала болады. Қазақстанда оған уәде береміз. Түсінікті. Сондықтан ғылымға келіңіздер, ғылым жолыңыздан таймаңыздар. Егер сізде министрліктен, егер енді белгілі бір уақыттан кейін қызметіңіз аяқталып жатса, сізде таңдау тұрса, тағы да мемлекеттік қызмет па, әлде ғылым ба деген кезде, нені таңдар едіңіз? Өзіңіз, мысалы, жастарға қазір бағыт беріп отырсыз ғой. Өзіңіз нені таңдар едіңіз? Мен өзім сол PhD-імді тәмамдап,
ғылым жолымен мен өте үлкен қате жасадым. 3-4 рет PG-імді бастап бітірмей не грантты толық ұтып алып бармай соны кішкене қалып келе жатқан бір не арманым, сондықтан PG-ді тәмамдап ғылыммен айналысу керек. Керемет. Сәттілік тілеймін, саясын басқан көп рахмет сізге. 21-ші ғасырда, құрметті көрермен, мемлекеттің қуатты болуы ол ғылыми техникалық жетістіктерімен өлшінеді. Ашығын айту керек. Қазір әлемде озып жатқан мемлекеттер ол ғылыми техникасы қуатты мемлекеттер. Сондықтан әлемдік аренаға ықпалды болуына да мемлекетінің ол ғылымға байланысты. Мен ойлаймын, президенттің жанынан құрылған ғылым академиясының көрінісі де осының нәтижесі. Бүгінгі сұхбатта біз ғылым саласындағы бірнеше мәселелерді айттық, уәделер берілді. Ал ең жақсы уәде ол орындалған уәде. Келесі жүздескенше сау болыңыз.